Оралда мемлекет пен жеке меншік серіктестігі аясында іске қосылған балабақшалар саны артты. Мәселен, тек өткен жыл ішінде облыс орталығында 7 жеке балабақша ашылған. Қазір онда 400-ден астам бүлдіршін тәрбие алып жатыр. Қалалық білім бөлімінің мамандары осы арқылы алдағы 5 жылда балабақша жетіспеушілігі мәселесін толық шешуге болады деп отыр. Шапочки сделала? Что еще с ним говорит? Жеке балабақша ашудың қиындығы жетіп артылады. Бірден табыс тауып кетуді мүмкін емес. Шығындардың дені педагог мамандардың еңбек ақысы мен материалдық базаны қамтуға кетеді. Рас, атана үшін жеке меншік балабақшаның құны қымбатқа түседі. Дегенмен балалардың білімін ұштап, денсаулығын шыңдауда мемлекеттік мекемелерден қалыспауға тырысамыз дейді кәсіпкерлер. Топтарда 20 баладан аспайды. Және де қосымша біздерде үлкен балаларға мысалы ортаңғы топтан бастап хореография, ағылшын тілі, қазақ тілі, орыс тілімен бірге бассейн жұмыс істейді, жұмасына мысалы екі рет бассейн жұмыс істейді, логопед жұмыс істейді, информатика пәндері, мұғалімдері бол. Жан жақты балаларға тәрбиелеуде, балалар жан жақты дамуына барлық жағдай жасалып отыр. Оралда бүгінгі күні 13 жеке балабақша мен шағын орталық жұмыс істеп тұр. Бала туу көрсеткішінің артуымен бірге балабақша кезегіндегілердің де көбейе түсуі заңды құбылыс. Қазір кезекке тұрған бүлдіршіндердің саны 16 мыңға жуықтайды, ал 3 жасқа толғандардың саны 1400, яғни қаладағы 3 пен 6 жас аралығындағы балалардың 98% балабақшаларға барып жүр деген сөз. Мектепке дейінгі жекеменшік мекемелер санын арттыру қажеттігін президент әр жылғы жолдауында айтып жүр. Сәйкесінше мемлекет тарапынан да қолдау бар екенін сезініп отырмыз. Мысалы, мемлекеттік жалпы білім беру бойынша жекеменшік балабақша ашуға да тапсырыстың болуы соған нақты дәлел. Мемлекеттік тапсырыс демекші, биылдан бастап жеке балабақшалардағы әр балаға төленетін қаржының көлемі артты. Яғни кәсіпкерлер тарапынан жұмсалатын шығынның бір бөлігін мемлекет өз мойнына алып отыр. Есеп бойынша әр балаға шаққанда, егер де жеке балабақша 100 баладан артық қамтып отыратын болса, онда биылғы жылдан бастап 18800-дің үстінде ақша қаражат ай сайын бөлінеді әр балаға. Егер де шағын орталық 100 баладан кем болатын болса, онда 16800 бір теңге ақша қаражат бөлініп отыр. Мен ойлаймын, бұл кәсіпкерлерге үлкен көмек. Бір сөзбен айтқанда, өңірде мемлекет пен жекеменшік аясындағы серіктестік дамып келеді. Мәселен, тек осы қаңтар айында қалалық білім бөліміне тағы 4 кәсіпкерден жеке балабақша ашу туралы өтініш түскен. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал 24 кейзет.